Бүгінгі мастер-классымыздағы дивандығымыздың стёгінный велюрымыз осы қыздар. Мінеки. Қарап тұрсыздар, көріп тұрсыздар, мінеки. Кішкене мынандай өзінен шыққан мынандай узоры бар екен, мынандай. Мынандай патнас узор дейма, не дейді? Бір нәрсе узор дейді ғой, осыны. 3D узор дейма, мына матаның өзінен шыққан. Енді мата деген күшті, глянцевый қыздар, сондай гладкий. Мына ворсты былай қарап жүреді екен. Бұл серый түс. Былайынан міне қара болып көрінеді, былайынан серый. Енді қазір ворстына қарап, серый түс қылуымыз керек. Анау темный серый да, ондай қара деп те айта алмаймын енді. Енді осы диванды тек қана отыратын жерін ғана жабатын қылып тігеміз. Ол ені 1 метр қылып аламыз, ұзындығын 3,45. Өзі 40 екен, 3,40 ұзындығы диванның. 5 сантиметр екі жағына 2,5 сантиметрден тығып қою үшін. Отыратын жері стандарт 70, астыға тағы түсіреміз кіттай 20, сонымен 90 болды, ал артқы жағына кіріп тұруына 10 сантиметр, 5 сантиметр қылмай қойым, 95 қылып жүрем ба депті, 1 сантиметр қылып алатын болдым. Мына матамды білесіздер, стёгінный велюрды 2,70 бұның ұзындығы, енін 2 метр қып алдым. Енді қазір мен бұны 2-ге бөлемін, 2 метр қып алған жерімді, сөйтіп ортасынан жалғаймын қыздар. Өткені диванымыздың ұзындығы тұтас 3,40 дедім ғой жаңа. Соған байланысты 2,70 болып қалайын деп тұр ғой бұл. Мына жағына қосайын десем тағы 70 сантиметр. Ол бір түрлі болып қалады. Мысалы айтқанда мына жағы 2,70, мына жағында кішкентай кусочек жалғанып тұрған. Онан дәл ортасын қосқан жақсы деп ойлаймын. Сол кезде мына жағы, диваны мына жағына 3,40-тың қақ небесі 1,70 болады. Мына жағын 1,70, мына жағын 1,70 қып пішіп алып, қосып ортасын жалғап тігеміз. Басқа вариант жоқ. Мінеки полға төсеп алдым қыздар. Ұзыннан мінеки ортасынан бөлдім 1 метрді. Мына жақта тағы 1 метр. Және де ворстына бірдей қылып, міне ворсты бірдей қылып бір жаққа қарап тұр. Және де мынандай гүлдерді кішкене сәйкестіріндер жібердім. Бұлайынан қайтарып кіттай артық болады екен мына жағын. Мына жағында дәл сөйтіп астына қайырып, гүлдерін бір-біріне сәйкестендіріп алдым. Міне. Бұл диванымыздың қақ ортасы болады қыздар. Өйткені диван бір тұтас 3,40 размері. Ортасында осындай жалғау болады. Енді бір шетінде жалғау болғанша ортасында болған әдемі көрінеді деп отырмын. Және де мына жақтан 172 өлшеп алдым. Мына жер болады екен. Бір жағы, екінші жағда 172. Екеуін қосқанда шамамен 345 болу керек қой. 172 жарым екі жағынан алсақ, сонда бізде болады 3,45 екі жаққа. Мына ортада, диванның қақ ортасы. Қойған жерден қиып тастайым қыздар. Содан кейін ар жағында дәл сөйтіп 1,70 жарым қыламында қиып тастайым. Сонымен ортасын тігеміз. Сыртын қаптап оверлок қыламыз. Мен сіздерге көрсетейін. Оверлок емес, анандай косой бейкамен әдемілеп жамаймыз, білінбейтін де қып. Содан кейін барып шеттерін косой бейкамен жүреміз да, астына стразилерді тігіп шығамыз. Бұл жай диван болғандықтан, строгий жаңадай хай-тек стильді диван болғандықтан, ешқандай кружевасыз тігейін деп отырмыз, дизайны басқаша болайын деп тұр. Дивандығымыздың шетін осындай косой бейка алдым қыздар. Бұрынғыда енді матаны қиып жүрмейін деп осындай по цвету таңдап алдым. Бірақтан да бұны тігу қиындау болады. Өйткені мына жағы қайырылып кетіп, мына жағы тіккен кезінде сізге кедергі. Сол үшін бір жағын біз өтектеп дүзеп аламыз. Қойып. Түсінген шығарсыздар, иә? Осының барлық
мына жақтарын бәрін бүйтіп мінекей мынаның бәрін мына жағын бүйтіп өтекпен басып шықтым қыздар. Бір жақ қыздар, мінекей біздің дивандегіміз 1,72 мына жағы, 1,72 мына жағы. Енді қараңыздар, ворсты мінекей төменге қараған жақ темный болып тұр, ал ворсты ар жаққа қарап тұрған светлый болып тұр. Сол жағына мән береміз. Осылай тік қоймаймыз, өйткені екі түсті болып кетеді төсегенде. Сол үшін осының бәрін бірінші қойып алып, осылай қарап аламыз. Бет алды бірден бір-бірін сәйкестендіріп зырылдатып тікпейміз. Мінекей мен мына жағын төсейін деп жатырмын. Ал былай төсеп болғаннан кейін, міне, көріп тұрсыздар ма? Енді бірдей болды. Ал енді екеуін қоссақ болады. Мінекей. Узорлары сәл келіспей қалды қыздар, бірақ көп міне ұштастырамыз мынандай қылып. Бірдей болсын, бір жағы сәл ұзындау, бір жағы сәл қысқа болып қалмау керек. Міне мынандай болмау керек қыздар, міне мынандай болмау керек. Бәр жағын түзетіп, екі жағына инемен тоқтатып аламыз. Қазір көрсетемін. Мінекей қыздар, біз былай инемізбен тоқтатып алдық. Және де ортаға тағы бір ине қойдым. Басына да 3 инемен тоқтаттым, сәл ал жақтау қисық болып кетпеу үшін. Мінекей. Енді мына жағынан міне әдемі тігіс саламыз. Қыздар, мінекей біз невемізді алтыға қоямыз, өйткені міне 2 қабатты қосып тіккен ол өте қалыңдау болады. Және де тіке тігісте тұр мінекей. Абы ең үлкен іріге қойып алдым. Және де мынаны да сәл 4-ке ма, 3-ке ма қойсаңыздар болады. Сол кезде инеміз қиналмайды да, сондай оңай тігетін боламыз. Жіпті пока ақ қыламыз қыздар, әзірше. Кейін өзінің по цвету ауыстырып отырамыз. Қыздар, лапкаге қойып алғанда сәл шығарып аламыз мына жерін. 1 миллиметр шығарып қоямыз да. Содан кейін барып мына жақтары міне астарымен беттестіріп отырып, кішкене-кішкенеден асықпай тігеміз, өйткені бұл жердің тігісі идеальный болу керек. Ал енді мына инелерін алып тастаймыз қыздар. Міне, былайынан тігіс болды. Енді осы тігісті мына жағын, мінекей, мына жағынан тігістің осы жағын бүйтіп тігіп шығамыз үстінен. Енді қыздар, мына бетін тігу үшін өзінің түсті жібін жүктейміз, бетіндегі ақталып тастаймыз. Астында қандай жіп болғанда ондай көңіл бөлмей қойыңыздар. Но мен бежевый салдым, өйткені асты бежевый ғой мынандай, сол үшін. Енді осыны былай қаратып, мінекей, бірге былайынан тігіп басып тастаймыз, өйткені ортасы дөмбеш болып тұрмасын, басамыз енді үстінен. Мінекей қыздар, біздің ортасындағы тігісіміз дайын болды. Дымда білінбейді. Көріп тұрғаныңыздай әдемі тігіс шықты. Енді жалғаған жағымызды мына косой бекамен тігу үшін мына өзінің соответственно беткі жағына өзінің түсін саламыз. Қыздар, мінекей мынандай косой бекамыз қойып алдық, мына өтек басылған жеріне. Яғни мынаны тігіп, мынаны мына жағына апарып, былайынан жабамыз мына жерді. Керемет болайын деп тұр енді. Мастер-классты соңына дейін көрсеңіздер, түсінесіздер. Міне осы жерінен тігеміз енді. Қиып тастадым қыздар.
Өйткені уайымдамаңыздар, мынаны кейін былайынан қаптап жібереміз ғой қазір. Сол үшін бұл астында қалып кетеді. Не былайынан. Не. Не. Былайынан. Не, мына косой бикамыз былайынан кетеді. Сол үшін осындай тігіс болады. Міне қыздар, мен тігіп болдым. Енді былайынан қаратып, мына жағын тігіп жібереміз. Міне, мына жағымен. Мінекей қыздар, біз ортасын жалғадық осылай. Астарын неке тіктік. Енді косой бейканы міне осы оң жағынан ең ұзындығынан тігіп аламыз бірінші. Міне. Қай жағынан бастаймыз? Мына өтек деген, өтектеп жайып тастаған жерімізден қойып алып бастаймыз. Сол кезде біз мына косой бейкамызды бүйтіп қайырамыз да, мына жағынан тігіп кете береміз. Міне мына жағын. Ұштастыра отырып, сәл артықтау қыламыз. Және де лавкімізге қойып аламыз. Косой бейкамыздың енді екінші жағына қаратып алдық. Қыздар, косой бейкамыз өте кішкентай екен. Сол үшін мен мына жерін қиып тастадым. Мына жаққа жетпей қалатын болыпты. Жұқа алып қиып алдым, міне тігісті қалдырып кеттім. Содан кейін міне мынандай болады екен бұл. Осылай әдемі болып, көзге де түспейді екен, көрінбейді екен мінеке. Осындай әдемі болып тігіледі екен. Тек қана уақытым осына невеге кетті. Мыналардың бәрі майдалап қиып алуыма үстін. Матамыз қалың ғой, қанша айтқанмен. Мені шетімен, мынандай шетімен тігіп келе бердім сөйтіп. Айналдырып жан-жағын. Енді тек қана стразысын тігеміз қазір. Содан кейін дивандегіміз дайын болады. Нәтижесін сіздерге көрсететін болам. Видео и фото отчет қылып. Мастер-класстан ұзамаңыздар. Мінеке стразысын тек қана диванымыздың етегіне тігеміз. Бір жағына ғана қыздар. Міне. Осылай қойып аламыз да, міне, косой бейканы жабатындай қыламыз. Сол кезде әдемі көрінеді. Осыны міне мына бұрышына әкелеміз да, қыздар. Өзі мына етегі 15 сантиметр. Диванымыздан түсіп тұратын жер 15 сантиметр. 20 сантиметрге дейін, мына жерге дейін тігеміз міне. Қалғаны диванның артына тығылып кететін жер. Қыздар, мінеке біз стразымызды тігіп болдық. Міне мына жерге дейін тоқтаттым. Мына жерге дейін біздің дивандығымыз жабады диванның етегін. Мына жақ уже кіріп кетеді. Диванның астына мына беті болады. Міне осындай әдемі, керемет, дизайнерлік дивандығымыз дайын болды. Қазір енді төсеп көреміз. Мінеке құрметті көрермендер, біздің диванымызға төседік. Мына жаңа сіздерге айтқаным, міне қақ ортасынан біз тігіс түсірдік. Не үшін екен, міне енді көріп тұрған шығарсыздар. Өйткені осындайдан әдемі сәйкестендіріледі. Мына шетте бетіп тігіс түскеннен, онан қақ ортасынан түскен білінбей тұр мінеке. Міне тамаша болып жараса кетті.